Ғашықтың тілі тілсіз тіл. Көзбен көрді ішпен біл. Сүйсер жастар қайтетпес мейлің илан, мейлің күл. Заманалары ауысып, дүние дидары күнде өзгерсе де, халқымыздың Абайға деген құрметі, сезімі еш өзгермейді. Мемлекет басшысы президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев Абайды дәріптеу арқылы ұлттық сананы нығайтып, ел бірлігі, қоғамның рухани кемелдігін арттыруға ерекше көңіл бөлуде. Абай армандаған білімді, еңбекқор, бірлігі бегем қоғамды қалыптастыру жолындағы ортақ мақсатымыз әрдайым берік болсын. Баршаңызды Абай күнімен шын жүректен құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш, мемлекетіміздің мерейі үстем бола берсін. Құтты болсын барлығы. Сюда, пожалуйста,